Е, точно сабаққа барады ма шешесі? Адам өлтіруге баратқан жоқ па? Болды, еркелеп кеттің ғой, чупа чупа деген сайын. Болды, отыр тыныш. Е, қотақбас! Е, блядь, сука, амыңды шығарам, мал, блядь, е, ишак, сука, нахуй, блядь. Қотағымды жіберме, мал, е. Е, гандон, блядь, е, шишак, блядь. Мен сені әлі боқтаған жоқ, бұл боқтауға жатпайды, блядь, ерім шығарма мені, ме. Қақтаңладым, сігіріп кет баш. Е, шық эфирден, е. Ертең мен үйленгеннен кейін әйелім келіп, мына жерде ыдыс жуып жүрмесін, ұят қой ертең тағы айтады, білдей, үш апасы, бір қарындас жүр, мен ыдыс жуып жүрмін деп. Ертең ол маникюр кетеді. Ол қол ауырады ертең ыдыс жуғаннан кейін. Үшеуміз үш жақтан бүйтіп үш бұрыштың ортасына алғанда өзінен өзі қалай жуып кеткен білмеймін. Таңертең 11-де тұрады, сүтін ішеді да, салонға барып, спаға барады да, обедтен келіп тихий час, кешке қарай ужин дайындап бересің сен жұмыстан келіп. Мен ба? Енді кім? Ужин дайындап бересің, сосын онда ұйықтап тастау керек. Ойбай, қатын алмай ақ қояйын, алайын дейді, ондай қатынның керегі жоқ. Алайын, қатын алмай ақ қой. Қол. Бақытты болсаң болды, істей саламыз өзіміз. А? Жоқ, аби. Үлкен бақыт. Тфай, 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 көз тимесін. Мама, айтшы. Иә, менікі де ұрыш учет қой анасы. Бәле болды, мынау қазақ нөмір алу деген жыр болып кетті тіпті. Кеше ЦОНға бардым, еговқа тіркедім, одобрен келді, мәз болып кетіп. Бүгін тағы сұрандым жұмыстан. Енді облысқа барсам, криминалисттер айтады, мына машинаны Россияға барып учеттан шығарып алып келесің дейді. Оренбургтан алып келген машина еді ғой баяғы. Енді баяғы хозяин номері бар, соқсам, келіншек алып тұр, соғысқа кетіп қалды. Ой, бля. Короче, поезддан ойнап жатыр Аргентина мен Португалия болып ше. Алаңның ортасында Мбаппе жүр ғой. Не адасып жүргенін алар және футбол ойнап жүр. Мына попкорнын алып алып қандай кино көрсе болады өзі? Киноны сен таңдайсың, попкорн мен ақшасын мен таңдаймын. 1000 теңгеге алсаң целый день көресің киноны. Да? Бір примерно сериалға кіріп кетесің десеңші. Қыздарды голый қылып көрсететін очки жоқ па? Мынау қандай шөп? Қандай шөп емес, ол көкшай. Қандай шөп керек еді? Қандай шөп керек еді? Былайынан бүйтіп екі бұтың ортасын салып алып ұшуға болмайтын шығар бұнымен. Бола беретін бәрі. Бола бере ма? Бұның көбісі сабы кетеді. Сабы мықты, иә? Кәне бір шолп еткізіп бір бетіңнен сүйейін бе сені? Кетер. Доллар кетуім керек мен. Болды, ойнамаймыз. Болды. Қойса, еркелемеші енді кететін кезде. Давай, болды. Қой. Подъезде хоть бола береді. Давай. Давай. Беременные женщины, я вас боюсь. Майонез с яблоком кушать. Бәлә, Еркош, кеше страшный позор болдым мен, е. Ешкімнің басына салмасын ондайды ше. В общем, екі қыз шақырғам ғой мен свиданиеге кешкісін. Демалып отырып қайтайық тамақ ішіп деп ше. И балдардан именно Макстың ғана қолы бос қой. Одан басқа вариант жоқ ше. И амал жоқ, Макс шақырдым енді. Ей, бауырым ғой, ол да, ей, нормально деп ше. Мә, ана ешектің істеген тірлігін айта алмадым мен, е. Страшно мал ғой анау, е. Мен ойлағаннан да өтіп кеткен мал ғой анау. Екі қыздың алдында жаман позор болдым ше. Кірерге тесік таппадым ғой мен. Өйтіп анекдоттардың өзі уебищный ғой. Айтып қойды ғой бүйтіп. Буратиноның мұрны неге ұзын дейсің? Ағасы мұрнын көп тарта берген. О, дейді. Ей, блядь, сука, блядь, блядь. Бля, родной, бұл дым емес қой, сен дальше тыңдасай. Жаңағы Макстың уебищный анекдотынан кейін бір минут тишина болады ғой. Қыздар маған қарап отыр ғой, қандай долбоебті өзіңмен ертіп әкелгенсің деп. Ұялғанымнан шамалы атмосфераны өзгертейін деп қыздардан сұрағанмын ғой. Қыздар қандай қызықты оқиға өтті бастарыңнан деп. Сол жерде отқан бір қыз әңгімесін айтып бастады. Ана бала кезінде бұрын Футбол ойнап жатып, үй жақта случайно басымды жарып алған кез болған деп. Вот именно сол кезде Макс тұрады да: «Е, ол хуйня, мен үшінші этаждан секіріп, аяғымды сындырып алғаным», — дейді ғой. Ой, долба. Түсіре бермеші. Қалай кетті? Темекі бар ма дейді ғой. Шегетін балаға ұқсаймын ба, не деймін ғой. Шекпей қолымда тұрған жоқ па дейді. Менікі ма, біліп алшы деймін ғой. Да, докажи деймін ғой. Ту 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 тақтан дейді ғой. Бір удар деген жоқ. Өт етпей ақ қоймын міне. Тінті ғой міне. Нан да жоқ та, ұстайтын нан болған ұстап тастаймын. Бір удар. Қуам көте де бір тойда үшеу деген анақа. Ғой. Мұзға деді. Мұзға деді. Ду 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 міне деген. Удар емес. Бір удар деген. Бұқа бұқ қуамда. Бұқ бұқ деймін ғой бір. Тепила қағаздан. А, полицияға да. Ту-ту жазам, жазам. Ту-туіне, төмен-төмен шертем. Ту-туінде. Иә, кабам міне. Басқа ауылдан, басқа тут бала ол емес. Ой, Тілеу, сен жындысың, тойдан айтты ғой, осы Қарат, міне осы Қарат болса, мен салам мына 72 жиренге түскен десе. Сен бар ғой, бірнемен жұмбақ қылып салады екенсің. Тілеу, жасың болса 43-ке келді, ес ақылың жейші кішкене. Қазір алданатын адам жоқ өмірде. Жақсы-жақсы тірлігіңді жасашы, деген ұттырсаң да ұтсаң да адал салып бер. Мына орыста бір мақал бар, Тілеу. Замыкапайснё пасни, жакопотни жо деген. Сен соны түсінші. ابوكم واحد واحد. الو السلام عليكم. Колесода машина тұр, кім алады? Отысын қарайды. Что екен машина? Сен ұйықтасаң, түрің тасаққа ұқсап кетеді. Қой қайтағандай. Рас айтам, алмайды. Кет қотағым жемей, мусорный жәшік құсамай. Алып берші, мал, алып берші, алып берші. Алып берші. Бізде шешем, осындай ешек бар ғой. Все, все, Жанка, тамақ ішіп болайын, сосын хабарласам, иә? Ей, жаным құрсын, жан жан деп. Балапаным, жүрегім. Отыр жан, неге екеніңді көрсетпей отыршы ше. Сап салмақты болып отыршы, салмақ, дым салмақ жоқ қой сен сәсен. Мен салмағым 61 ғой, дым салмақ жоқ. Шошаң, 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 шошаң. Сендер мені білмейді екенсіңдер. Мен кезінде наху школда атаман болып тұрғам. Бүкіл школ ұстап тұрғам. Артынан жүр, артынан жүр. Трусын ізі көрініп тұр. Ойбай, белің қылдай екен ғой, ә? Ей, қой, жұрттар көреді, болады. Не болайын? Бөлесіз бе, бөлмейсіз бе? Окрашена ма? Жоқ, нені? Мәсім шешші. Мә, өйстіп. Ей, жынданма, жынданма, жынданма. Осыны шешкеннен кейін бөліп бермесеңіз бар ғой. Үйде тұра бермей? Әскейім ше. Жаным сені көрген күні биле. Көңіліңде көңілім. Давай, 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 жандалап, жандалап. Жалынам десей. Тарас! Қотақпассың бар ғой, ебаный в рот. Ох, блядь, good minds. О. Блядь! Блядь, не такой, удалить игру. Подсказка берейін ба, подсказка? Біз бұны сабақ оқып жатыр деп есігін жауып отырсақ, Нурик, Нурик, танкінің кілті қайда? Танкінің кілті қайда? А? Қайда? Қайда дейсің? Шапкада? Осы да? Немене есің алып жүр? Кім ойнады деді саған кешке дейін? Мына шешеңді сіген бұғының қотағын жегірлер, блядь, мынау. Жердің амынан 10 километрден мен шақырып алды да, оптовкадан капсула алдырды да. Енді о шешең амсыз сіген 20 километр жерге апарып жатырмын осыны, капсуланы. Қанша беретінін білмеймін, бірақ шешеңнің амсыз сіген. Крышам пиздец пробкада. Впереди камера на полосу. Жап шешеңнің ам аузыңды. Шынымен жылап жүр. Мына мынадан қорқып жүр. Тиктоктан хит соңғы ана кір. Қойшы, ойнайтын нәрсе емес. Ой, осындай адамдар болады. Бұл сенен 10 секунд. Мынандай жеміндер жеп отырмын, пидес ашымын, қызылып кетті әкең тісіген. Ты что, гонишь? Отвали от меня, ищак. Кет бар. Блядь. Кет бар деймін. Боксер, что ли? Иди отсюда, хтымба. Ищак гребаный. Хочу мангал сисек. А? Вон, говорю, мангал сисек хочу. Мы закажем? Можно? Сисек? Да, мангал сисек закажем. Кеше Зухрамды көре алмай жатсың, бәрін көре алмай отырсың, сен мелочныйсың. Қасыма келіп, а не істедің, қалай сен ана жерде тұрасың ғой, сен қалай пісірдің ба, не істедің ба? Мен ойлаймын, дурасың ғой. Шәуілдір екі адам. Шәуілдір екі адам. Шәуілдір, шәуілдір. Шәуілдір екі адам. जगह समझा नहीं मैं। No? समझा नहीं मैं, कहाँ जाना है? Okay, one minute. Fabien, vous êtes voyant, n'est-ce pas? Exactement, je prévois l'avenir. Et celle-là? Hein? Tu l'as prévue, celle-là? Voyez, Jules Edouard, pas besoin de longs débats pour démystifier les charlatans. Қызыммен сөйлесіп жатқанда, мама естіп қойғанда. Алло. Алло, жан. Алло. Мамамен жүргем. Сен сен. Тамақ іштің бе? Жұмыстасың ба? Ақша жіберген бе тамақ ішуге? Ау. Сол не? Тамағым ауырып тұр. Ауырып тұр. Аптекадан дәрі әкеліп берейін бе? Қазір ма? Дәрі қазір мен мамам түсіріп кетейін, сосын барамын. Давай, целую, люблю, целую. Я тебя люблю. Давай. Дайте. Анашым аман жүрші, біздердің бағымызға сүрейік көңілді біз өмір. Ой, айналма, басын қағынба сен қыздың, ай. Денің сау емес екен ғой. Есалаң андағысын дес. Мақұлық сол. Өз денеңді, өзің денеңді өзің құртып. Бас қақпайды осы қыздың. Кетті, келмей кет, үйге кетті. Басың істей ме, скидка деп, сандағыңды істемей. Не бастарың қағынба өздерің, ай. Аурусыңдар ғой, басын қақпайды. Ауру айналмалар сол. Кет, келмей кет. Кет бір, келмей қой. Көрініп те жоқ, ноқта жоқ. Кетір дейді. Апин, шай ішесің бе? Қуасың, түнгі 12-ден алған шай. Ішпейсің бе? Ішеміз. Нұрым, сен кеше маған сигарет алдың ба, алмадың ба, балам? Кеше андай вишневый жоқ деген, бүгін кешке барып көрем тағы да. Анаусы 10 мың, екіншісі 15 мың ба, сондай разница 5 мың теңге ма, сондай. Шоколадный 10 мың теңге ме екен? Арзанын ала бердім жақсы. Вишневыйын ала беріңіз да, баба, шоколадный тамақтан кейін жүректі көтеріп жібереді ғой. Сен қаяқтан білесің оны? Нурик. Нұрлан. Құрдасын таптың ба не? А? Пашымай. Құрдасын таптың ба? Айрайын болсын саған. Отыр жездеп, татағыңа суық тиеді. Ассалаумағалейкум. Сәлем. Қалай жақсы болсын. Түрің бітіп кетті. Ал? Жағдай жоқ, аппетит жоқ. Аппетит жоқ, жағдай жоқ. Өзің түріңе қарап алсаң, қандай болады. Татағыңа суық тимесін деп машинаға мінгізіп алдым. Жездеп, апа мынау обал болмасын деп. Жумапты да, шешеңнің. Тоқтасаң 69 мың теңге штраф. Ойбай, ойбай. Не отырсың, не жаңалық? Бетің беті, етің еттеп кетті. Бля, Еркош кеше ғана, бля, бір 84-ші жылғыны сізге анау мынау бірдеңе деп. Бүгін ше Құран кітапты сатып аламын деген әңгімені айтпай ақ қойшы, маған натуре айтайын. Әже, бір какой-то аға сізбен сөйлесем дейді. Жоқ. А, жеңіс қой, е? Жоқ. Мұрны кімге жеңіс бола қанат мұрны жеңіс сияқты. Шарақты шошқа жүріп бір кейін жеген ара. Кетші. Ой, өппемет қайдан кіріп кеткен. Шөп. Шөп. Ғы. Ғы. Аспан. Ғы. Ғ. Ғарыш. Ғарыш. Д. Долбоёб.